Barchaңызга ассалому алейкум. Бүгүн сиздерге гитарада эң оңой ары адем эстелетин әвен үйрөтөм. Үйрөтүүдө бастамас бурун кандай әвен экенин көрсөтөйүн. Гитараны стандартный настройга туралайсыздар. Әуеннің басы 4-нші струна 2-нші латпен басталады. Қағыс былай болады. 4, 1, 2. Струна астынан бастап саналады. No 1-нші, no 6-нші. 4, 1, 2. Осылай 3 рет қайталаймыз. 4, 1, 2. 4, 1, 2. Кейін дәл осыны жібермейміз. Бірінші струна үшінші латтан басамыз. Екеуін бірге басамыз. Сосын дәл бағанағыдай қайталаймыз. Бұны да үш рет қайталаймыз. Содан соң бірінші струна үшінші латтан Birinci струнадан чертеміз. Одан кейін бірінші струна 5-ші латтан тағы да бір рет чертеміз. Одан кейін қайтадан қайтамыз. Бірінші струна 3-ші латтан. Бізде былай болады. Одан кейін ары қарай. Бірінші струна 2-нші лат, 2-нші струна 3-нші латтан ұстаймыз. Осылай. Одан кейін тағы да бағананы қайталаймыз. 4-1-2 3 рет қайталаймыз. Одан кейін 1-нші струна 2-нші лат, 1-нші струнаны чертеміз. Одан кейін 1-нші струна 3-нші лат. Тағы да чертеміз. Одан кейін бірінші струна екінші латқа қайтадан қайтамыз. Міне былай болады. Осыдан кейін қайтадан басына ораламыз. Төртінші струна екінші латтан. Қазір бір круг бітті. Осы кругты қайтадан қайталаймыз. Екі рет қайталанады, яғни. Осылай екі рет қайталанғаннан кейін, осы мына жаққа кетеміз. Бізде 4-ші струна 7-ші лат. Қағыс сол күйі қалады, 4-1-2. Одан кейін 1-ші струна 8-ші латтан екеуін осылай ұстаймыз. Тағы да бағана қағыс. Одан кейін 1-ші струна 8-ші лат. Одан кейін 1-ші струна 9-ші лат. Қайттан артқа қайтамыз. Одан кейін 4-ші струна 5-ші лат. 1-ші струна 7-ші лат. Одан кейін тағы да 1-ші струна 7-ші лат. Одан кейін 1-ші струна 8-ші лат. Қайтадан қайтамыз.
Одан кейін 4-ші струна 4-ші лад. Одан кейін 1-ші струна 5-ші лад. Одан кейін 1-ші струна 5-ші лад. 1-ші струна 7-ші лад. Одан кейін басына ораламыз. 4-ші струна 2-ші лад. Асты 1-ші струна 3-ші лад болды. Бұл жерде де бағанағы 1-ші струнадан 3, 5, 3. Одан кейін 4-ші струна 1-ші лад, 1-ші струна 2-ші лад. 1-ші струнадан 2, 3, 2. Одан кейін қайттан басына келеміз. 4-ші струна 2-ші лад. Бізде былай болу керек міне. Осымен әуен бітеді. Егер осы әуенді бір апта күнделікті қайталасаңыз, қолыңыз оңай үйренеді. Сізбен болған Адият, келесі видеоларда тағы да үйреткенімді қаласаңыз, комментарияға жазып кетіңіз. Және де видеоларды жіберіп алмау үшін каналға жазылыңыз. Сау болыңыз.